мінезі қатал ғой қалай шыдап жүрсің деп дәулет сен өзің доллар емессің иә кейбір адамдарға ұнайсың yeah. кейбір адамғар, адамдарға адамдарға ұнамайсың ей жыртылмашы жасайтын жасап ал сосын барып жыртылсаң не істесең де оны істе кешке қарай осы диванда телевизор қарап Ө, Сол жақсылықтың да өзінің шегі болады дәулет менің ойымша сен хайпты жақсы көресің бір жағынан неприятно ал енді бір жағынан сөйтіп те ойлауға болады иә о диорым құрсын дедім ішімнен өзіңнің үйің жоқ сумкамен немен мақтанып жүрсің деп сонда ойлайсың да ей жыртыл қазақ не үшін жыртыласың сонша бай деген күшті бай болу ол сән модна бізге айтпайсың ба кімді күтесіңдер ұл ма қыз ма бізде эксклюзив болып жатыр достар салем, эфирде жүз сұхбат бүгін біздің эфиріміздің қонағы танымал блогер танымал экономист тележүргізіші, журналист даулет толетайұлы пум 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 пам фейрверк жоқ қоиә бізде просто шапка жоқ қалжың қалжың Даулет, қалайсың жақсы өзіңіз рахмет жақсы сен маған сыйлық қалып келдің кітап келдім енді мен өте қуаныштымын соңғы кезде сұхбаттарыңыз қазақша болып жатқанына нұрлан қоянбаевпен сұхбатты көрдім лайк бастым otubта сөйтіп сіз енді маркетинг менеджмент жақсы көресіз ғой брендтен сабақ бересіз тай менеджмент мынау саммари кітаптар сол друкер котлер солардың нелер, қысқа да қысқа керекті керекті әңгімелер қазақ қазақлнол сен жазған жоқсың жоқ бұл мазмұндама басылымында выдержкаларды да иә негізгі нелерді ал мынау мен жазған жинақ таймстың екінші басылымы бұл бестселлер десем де болады себебі бірінші тираж он бес мың тиражбен ол сатылып кетті он бес мың тираж иә yeah енді wow. тағы да шықты бұл енді 2022-ге ә, бағытталған негізгі мақсат ә, адамдарға ақша жинауды үйрету және де енді жайлап жайлап оқырмандарды да қаржылық сауаттылыққа үйрету үшін мына жерде білімге бағыт деген нені қосып бүкіл экономикалық терминдерді салуға тырыстым дефолт девальвация инфляция мысалға рецессия импорт олигополия мысалы өткенде президенттің айтқан сөзінен кейін хит болды ғой олигополия yeah. деген не деп менен сұрап елдер мысалға соның барлығын ә, салдым декрет мен көп айтатын иә үй алу ә, садақа беру пайдасы енді көбінесе көп нәрсені қаржылық сауаттылықпен байланыстырып атын жинақ таймс деп супер құттықтаймын сенірахме дәулет бір кітапты қай уақытта жазасың шабытқа байланысты енді ә, ә. көп өнер адамдары түсінеді деген ойдамын мынау творчество дейді шабыт қысқан кезде Ә, маған бір төрт бес күн уақыт қажет кейде болады бір нәрсені бастай алмай жүрем жүрем ыыы ә, бір бір ай қолымнан түк келмеуі мүмкін ал бірақ бір күні бір ұйқым қашады да бітті компьютер ноутбуктың алдына отырдым тарс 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 етіп жаздым мен мысалға өзім магистратура оқып жүрген кезде екі екі күнде өзімнің диссертациямды жазып шықтым сол жаза алмай жаза алмай бір күні вот шабыт келді жазбағанда қалай ә, жай күндері миға информация жинайсыз вот информация жинақталады жинақталады и бір күні соның бәрі піскен кезде шабыт болып шыққан кезде уже ол компьютерге түсу керек дәулет менің ойымша сен хайпты жақсы көресің деп ойлаймын өйткені сенің парақшана кірсен, өте көп сондай видео иә трафик жасайды видео енді хайп ә, дейтіндей ә, бір не емес ол бұл жердегі мен айтып жүрген тақырыбым қаржылық сауаттылық иә енді қазір үй туралы ә, айта бергеннен көрі мысалы 2018-ден бер бері үйді айтып жатырмын ғой ал енді 2018-ден бері көп оқырмандар оны жаттап та алды үй алудың бағдарламаларын да білді бірақ бағдарламалар жабылып та жатыр мысалға баспана хит жабылды одан кейін кейбір программалар тоқтап қалады мысалы әскери баспана тоқтайды қайтадан ашылады омай тоқтайды қайтадан ашылады деген сияқты оның бәрін қайталап жаза бермейсің оқырманға содан кейін екіншіден сол қаржылық сауат бағытында болғандықтан мысалға әзілдер болады м мысалға кеше ғана қайрат әділгерейдің әзілін салдым алақан біздің қазақтар алақанның қышығанын күтіп жатады жұмыс істемейді деген бизнес сондай нәрселерді мен yeah. салып кішкене болсын оқырмандарға ой салуға мысалы бір күнде сен бес алты публикация жасайсың мен енді соған үйреніп қалғаным бұл енді кәдімгідей ыыы бір мүмкін екінші жұмыс па негізгі жұмыс ретінде де қабылдау да керек шығар себебі сонда мен салмасам бірақ оқырмандар өздері іздейді сіз қайдасыз мен қазір мысалы динара сізбен бес сағат сұхбат отырайыншы менің инстаграм дәйрегім барсыз ба не болып қалды сізге тыныштық па деп сосын өздері іздейді сосын салуға тура келеді мысалы әр блогер өзің туралы жазады иә өздері өзінің ойларын жазады суреттерін қосады ал сен мысалы бүгін бұл нәрсе тақырып болса повестка дня да дейді ғой орысша айтқанда соның бәрін жасайсың ә, енді сол өзіме қызықты өзім айтып жүрген қаржылық сауат ә, бизнес ақша баспана қатысты қызықты дүниелер шығатын болса ә, соның барлығын мынау ә, ә, актуальный дейді ғой негізгі дүниелерді айтуға ә, тұрсамын. тырысамын ал енді мен өзім бір анау қыдырып болмаса бір біреумен мақтанып иә мысалы ойбай мен динарамен кофе ішіп отырмын тамақ ішіп отырмын деген нәрсені мен өзім қатты ұнатпайтын адаммын да біздің неге кім келді біздің неге динара келді? сұхбат аламын деп менде не жоқ как это называется сыйлық но менде не бар ақша ақша каспи голд нет не каспи голд <саліт> шашу шашамын болды бұл сұхбат динараның ютуб каналына шығады да. кейін эксклюзив Да, эксклюзив болады поэтому мен сіздерге көрідікдег мә доллар өсіп жатқан кезде көрімдік динарадан көрімдік рахмет все шай ішеміз қазір десең иә ютуб канал қандай аты динара саджан динара саджан тіркеліп алыңыздар лаура өте пончик инстаграм көп адам білмейді сізге вот эксклюзив болды пончикті ешкімге айтпадыңдар да енді туған туыстар біледі бірақ енді анау инстаграм анау нелерге жай бетіміз түрі былай осылай ғой көрініп жүрген сосын енді толығымен кәдімгідей сізде эксклюзив болып жатыр супер супер журналист нелер барлық үйге андай рум тур жасамаған Да. өзім бөлмемде сұхбат алған болған ә, қалған барлығы енді эксклюзив шәй ішетін журналист сіз бірінші боласыз ой рахмет рахмет рум турды все таки хочется көруге иә yeah, мен не айтқым келеді жаңа динара кіріп жүз доллар деп жүз ақ долларқ елу мың теңгеден артық ақша бұл қазір Көріндік алып келді, көріндік да жаңа пәтер ғой иә қашан көштіңдер бір жылдан асты жаңа жылдың аын екі мың жиырманың алдында көштік желтоқсанның отызы көшіп келдік қой hmm. мынаны жуып тазалап бізде андай ғой жаңа жылда бірнәрсе істегіміз келеді деп сөйтіп олап шулап әйтеуір екі мың жиырма бірінші жылды осындай ә қарсы алып екі мың жиырма отызыншы желтоқсан супер супер сонда а, пандемияда жинаған ақшаны осы пәтерге да бұл енді ә, пандемия одан бөлек не ғой андай реклама бартер деген сияқты құрылыс компаниясының жарнамасын жасау керек болып кішкене арзандатып сосын маған паркингті де тегін берді десе. о супер супер енді көрейік мына кабинет иә менің кабинетімнен бастаймыз ба әлде давайте қонақ давайте қонақ бөлмесі. о қонақ бөлмесі вау ау дейтіндей ә, динара бәленбай үйлерде жүр ғой небір виллаларда жаңағы айтқан голливуд мынау адельфи иә адельфи или не адельфи мебель не ол бренд па бі? бренд қазақтың ұлттық бренді адельфи емес па білмеймін ремонтты дизайнды <реклама> дизайнерді кім жасады ө, менің оқырманым ол жаңағы бартерге жасады сосын ол кейін италияға оқуға түсіп кетті. Wow. барлығын жасап сызып бердім менің ана қиялымда ойымда жүрген не бойынша жасады сен өзің айттың иә so, yeah, осы осындай жасыл керек, түсті мен жақсы көремін деп жасылды біз анам жақсы көреді лаура жақсы көреді сонымен сондай бір түс қой енді кешке қарай осы диванда телевизор қарап қарамаймын осында сонда кім отырады қонақтар отырады сосын екі бала көреді ютубтан мультик көреді мен өзім бөлмемде отырамын мына в общем сен осы бөлмеге короче кірмейсің жоқ анда санда кіремін қонақ келген кезде кіремін енді негізгі отыратын мынау тікелей эфир жасайтын менде мына бөлме ғой кішкене қазақи нелер жасап сабақтарымды нелерін түсіріп жоспарларымды ә, көрдіңіз б съемка дс деген ол динара саджаноа супер <coughs> супер да, мен осындайды ұнатамын өйткені мен өзім осындай тайм менеджмент стратегияны yeah, мен жақсы көремін блокнот не көп қой мынаның бәрін мен соны жаңағы тайм менеджмент жазамын чтобы не карта желания жасамайсың ба ә, жасаймын ә, мен оны бірақ өзім көп көрсетпеймін бірақ мынау ә, менің карта ә, желаниям жиырма бірге арналған ғой сонда вот мен жоспарларым не болған телеграм канал осынша болу керек деген сияқты сосын мен де жазғам америкаға виза деп ө, бәрі орындалды сен оны қашан жоспарлайсың сонда Қантарда или желтоқсанда жылдың аяғында Үм. жылдың аяғында сен ө, подводиш подводишь итоги и келесі жылға жоспар жасайсың иә өзім қиялымды арман мақсатын жазып қоямын ғой бірақ енді соны жазатын болсаңыз 90% проценті орындалады екен бағанағы нәрседен шығады ғой жақсы нәрсе ойлау керек жақсы нәрсеге ұмтылу керек деген сияқты сол мына жерде отырып тікелей эфир жасаймын өзімнің қанша пайыз уақытыңды осы жерде өткізесің 24 төрт сағаттың енді бір үш төрт сағат шығар енді бес алты сағат ұйқымен қалған ненің барлығы шапқылау жұмыстарымен жүреді ғой сосын мына жақ не ұнайды маған өзіме туды іліп қой вау это как терраса да енді терраса бол балконның бір несі ғой супер ту сосын кітапхана мини м жаңағы бірақ енді күн аяздасып суып кетеді бұл жақ кейін жаздың жаздың күні жақсы болады деп ойлаймын иә кейбіреулер мына туды ойлайды бұл перде қылдырып іліп қойды деп жоқ перде емес ол кәдімгі патриоттық нем болғаннан кейін іліп қойдым ол дұрыс міне тұр десем бір инстаграмға салғанм ғой елдің барлығы перде жоқ қой сонда деген сияқты сырмақ қазақтың мен тұсау кесерге барған кезде бір апа сыйлады маған аяғыңның астында жатсын өзім осында жаңа сырмақ болды жар, да? жап жаңа сырмақ иә кәдімгі өзіміздің сырып қазақтың ұлттық несі дәулет мен білемін сен өзің брендтерге көзін көзің түспейді ақша ешқашан жұмсамайсың иә бірақ мынау худи мысалы адидас иә где то қырық елу мың тұрады ғой енді динара бәрінің бағасын біледі енді мен білем әрине мен жаңа айтам ғой көп нәрсе сыйлықпен келеді деп бұны енді ұлан командамдағы жаңағы ипотекалық компания ашқан соның сыйлығы маған аdидастан елу мың сертификат сыйлаған осын алдым ғой сол елу мың ау деймін сол жаңа айтқандай туған туған күн емес жалпы мереке ойлаған жоқсың ба елу мың <coughs> бір худи деп өйткені сен екі жыл бұрын сен маған айттың жоқ мен тек қана бес мың он мың он жоқ, бес мың ол енді сыйлық бұ, жоқ ол андай ғой мысалы қараңыз ә, мына жердегі мәселені де дұрыс түсініп алу керек көрермендер дұрыс түсінбей қалуы мүмкін да мысалға Ә, мына ә, адамда не ба, бұ, не әлгі ақшаға деген көзқарасы мәселе дұрыс болу керек ол өзінен аямау керек бірінші кезекте иә бірақ енді сол өзімен аямау керек деп ол өзінде мысалға ақша жоқ бола тұра қарызға алып каспи рассрочкаға алып соны бүйтіп көпшілікке жү, киіп жыртылып жүру ол мүлдем дұрыс емес мысалы оны мақтанып неге салып иә ал енді бұл саған сыйлыққа келіп тұрған нәрсе ол сыйлықтан сен өз өзіңнен аямау керек деген түсініктемін бірінші кезекте одан кейін мен Де жалпы ұғымымда сен енді өзің өмірге бір ақ рет келгеннен кейін жақсы нәрсені көру керек жақсы нәрсені жеу керек жақсы жерде қыдыру керек деген сол нәрсеге жақсылыққа қарай ұмтылу керексің ал енді бірақ сол жақсылықтың да өзінің шегі болады менде мынау пандемия кезінде талай адамды көрдім да өткенде маған бір танысым танымал адам енді аты жөнін айтпай қояйын ыіі үйі жоқ әлі күнге дейін ә, бірақ ол күледі маған менде зато диордың біртене сегіз жүз мың ба тоғыз жүз тұратын ыы несі бар дейді да сумкасы бар дейді о диорым құрсын дедім ішімде өзің үйің жоқ сумкамен немне мақтанып жүрсің деп мысалға иә ол диор ма сиор ма құдай ау салатын заттарын білмеймін мен yeah. менсолай да от сіз нетесіз жаңағыдай жоқ мен де сен сияқты ойлаймын біріншіден баспана иә екіншіден баспана содан кейін бизнес ыал менде ақша болса мен бизнеске жіберемін бәрін ә? жасап ал содан кейін барып dioр болады ма шанель болады ма луи витон бола ма армани болад ма бренд қоасың ба олы әңгіме айтқым келмейді бізде не сол мынау тойда да солай ғой тойды да жыртылып кредит алады да бес сағаттық тойға бес жыл төлейтін кредит алады одан кейін алады да екі жас ажырасты дейді ол дұрыс емес ол көп мен мысалы сегіз мың адамға динара жеке ақыл консультация берген адам екі жылда сегіз мың түрлі тағдыр сегіз мың история дейді ғой адамның оқиғалары кейс кейстар mm -hmm. сонымен барлығын жинайтын болсам мынандай том кітап жазуға болады бірақ сол сегіз мың адамның басым бөлігінің өкініші әсіресе жастар консультация алған кезде әлі үйіміз жоқ ажырасып кеттік әлі кредит бар не бар сонда ойлайсың да ей ә, жыртыл қазақ не үшін жыртыласың сонша жағдайың бар ма отыз мың стадион тұр ана астанада бос тұр иә арендаға алды сол жерде стадионда той жасауға болады жағдайың жоқ па көрпеңізге қарай көсіл деген қазақтың мақалы бар соған қарай ыңғайлану керек қой ол ұят болады анау болады мынау болады деген олдың барлығы бос сөз ол ертеңгі күні міне кредит төлей алмай жатқан кезде ұяттың көкесі сол ал егерде ол ә, той өтті кетті елдің барлығы жеді пакет алды сарқытын салды ысырап жасады иә көп жағдайда қазір бізде солай болып кетті ал ертеңгі үні екі жас қиналған кезде сол тойға келген адамның біреуі келе ойбай сендердің кредиттеріңді мендер төлейіндер қиналып жатыр екенсіңдер жоқ сондықтан да барлығы есеппен болған дұрыс той болмау керек иә сонда той болу керек шамасына қарай болу. той тәңірдің қазынасы дейміз біз тойды мынау қазақ тойдың арқасында біз қазақтығымызды жоғалтпай отырмыз иә десе де о мен бала шағама той жасаймын жоқшылық алып ана микрозайм кредит алып білесіз ба екі миллион кредитті қазір 5 миллион қылдырып қайтаратын адамдар бар одан да екі жақтан кеткен ә, жігіт жақтан 3 миллион кетсін қыз жақтан 2 миллион 5 миллион қосып бастапқы жарнамен үй алуға болады ғой мысалға немесе бізде не істейді 200 адам үш адам шақырады да сосын жаңағы ысырапқа жол береді жартысын ол танымайды адамайды yeah, right, ақшаны гормасын, қалай еді. жинау керек өйткені мысалы қазіргі уақытта ә, бізде қазақстанда баспана өте қымбат ә, сен қандай кеңес бересің ыы ә, ең бірінші кеңес тірі адам тіршілігін жасау керек ол отырсақ ә, отырамыз иә анау жаман мынау жаман бұл қымбат заман бірдеңе нанның бағасы жүз теңгеден жүз жиырма бүкіл негативті бойымызға жинай алатын болсақ біздің энергиямыз жоғалады біз энергетикалық тұрғыдан әлсіз адамға айналамыз кез адам солай болады ал егерде жоқ мен жасаймын менің қолымнан келеді мен айналамды өзгертемін соған қарай талпынам дейтін болса ол адам бәрбірде де күш қуат жинайды А, мен үнемі айтамын адамның бойындағы энергия ол түбінде ақша алып келеді энергияңыз энергия бар, болса ener... ақша болады иә ақша болады энергияңыз болса значит сіздің де денсаулығыңыз бар деген сөз иә мысалға ал денсаулығын жоқ болса энергияң жоқ болса миына бүкіл негатив қоқыстың барлығын жинап анау жаман немесе бір кәсіп бастағын келеді кәсіп енді бастайын оны кім алады оны кім жейді оны кім сатып алады ертеңгі күні банкрот ертеңгі күні деп қорқып отыратын болса негативтің астынан ешқашан жақсы энергия бар күш қуат бар А, идея бар мақсат бар қаржылық сауат білім керек мм ары қарай міндетті білім мысалы, керек. мысалы бір адам үш жүз теңге алса иә бір айда қалай баспананы мысалы 3 төрт бес жылда алуға болады ой ой, спокойно алады ғой отбасы банкке депозит ашады ол жаңағы семейный пакет дейді де кемінде елу мын бөліп салады ғой айына елу мың бір сшотқа мына екінші счотқа елу мың үшінші сшотқа елу мың салып үш депозит ашу керек депозит ашып, ашып семейный иә сол үш жүз алып жүз салып отыратын болса спокойно үй алады мен кезіндеір жүз елу мыңға сонда бір айды өмір керек бір айда жүз елу мыңға өмір сүру керек мысалға адам ә, жана жаңағы айтқандай ғой мен үнемі айтам, адамдар оқырмандарға болсын қасымда жүрген достарым болсын эй ә, жыртылмашы жасайтынын жасап ал сосын барып жыртылсаң не істесең де оны істе деп мен мына қасымдағы балалар жаңағ командада ә, айтз айтып отырсыз ғой жиырма адам дедім жиырма адамның оң, он бесінің өзінің үйі бар олардың үйлерін 22 24, 25 жастарында алып жатыр қандай бақытта мен айтамын вот үйіңді да алдым ы көлігіңді алдым болды жыртыл ә, көбінесе айтамын да мақтанбаңдар ол сен мақтанған ешкімге керек емес өзіңнің жетістігімен мақтану керексің білімімен мақтану керексің деп көп жағдайда балаларға айтып отырамын ғой енді өзімнің ә, жаңа айтқан командамдағы балалар өзімен бауырым қарындасым сияқты болып кеткен ғой барғ дәулет сенде қазір қанша пәтер бар рас айтірақ откровенно төрт төрт бар а қалған енді баяғыда да сізге айтып едім ғой одан артылған ақшаны мен қазір кішігірім коммерциялық ыы помещение дейді соған қарай салып нетіп жатыр мысалы мен өзім уже пәтер алмайсың уже коммерциялық помещениялардда алып жатсың сол менің қазіргі шығармашылығыма сол тиімдірек екен ы ә, біріншіден екіншіден енді бізде де жаңағы шағын кафеміз бар ғой сол кафені де мен а выкуп дейді ғой последующий выкупом деген сияқты соны алып, қарызынан жайлап жайлап в общем сонда қанша недвижимость бар өзімнің атымда да. өзінің еще әйелінің атында в общем өзімнің әйелімнің атында санасақ экөө ғана мен біреуі анамның атында ә, әкемнің а, ә, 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 атында әкемнің атында екеу анамның атында екеу ғой деймін анау қызық болды ғой басында сонда алты получается баспана да жоқ енді семейде өздерінің тұратын өздерінің баспаналары бар ғой мысалға ы мынандай бір қызық болды жаңағы бір үй ол қарындасыма бердім менің туған қарындасым бар туған соған мінде, сатып бердің иә жиырма жасында сатып бергенде сыйлыққа си бердім ғой енді Су бірақ ол менің атымда тұр бірақ енді өзі ғой енді туған Малай қарындасым болғаннан кейін мынау енді балалардың бөлмесі бұл жақта Вау, wow, бір сандық тұр иә yeah, қазақша неде бұл неде бір қызық айтайын енді сол дизайнер не жасаған кезде мен айтамын да не деп екі төсек қой енді екі бала үшінші балаға да төсек болсын деп енді өзімше сөйтіп неткенмін ғой енді ниет болсын деп иә ниет болсын е? деп аллаға шүкір енді жаңа онда бөлген жоқсыңдар да жоқ ол был бір жыл бұрын асып кеткен ғой ол дизайн деген ол мына ремонт өзі төрт ай ма бес ай жасалды ғой дизайн деген ол алдын ала не жасалынады да сол кезде ыыы ә, сөйтіп неткенбіз бірақ біз гендер пати анау мынау жасаған жоқпыз білмейсіңдер

білеміз а ну без гендер пати да иә ол енді а дәулет сен жақсы көресің ғой сондай осы хайповый видеоларды жоқ хайповыйды ол хайповый видео сіз мені бір хайповщик қылдырып қойдыңыз ғой ол сен ұл туатын қыз туатын елге жығыртылып жаңағындай иә не істейсің оны ол либо ұл туады либо қыз туады мен үнемі айтамын ол мейлі ұл дүниеге келсін қыз дүниеге келсін бастысы дені сау болсын саналы ұрпақ болсын деп құдайдан тілейтінм ал енді әлі дүниеге келмеген баланы көп жариялап елдер деген қазір жастар мода сән буып кетті ғой маған ол ұнайды маған ұнмайды ол неге оданда денсаулықты аман есен тууды тілеу керек енді ол ол да ниет қой сен күтесің ол баланы енді ол өзінің отбасын үшін өзінің туысқандары үшін шағын нәрсе болу керек та ал енді сен не ұл туамын не қыз туамын деп ол кейбір ә, мысалға бір таныстарда болды иә сөйткендір пәтер жасады а ә, бала өлі туды ол жақсы ол өйтуге болмайды да құдай сақтасын сондықтан ә, барлық нәрсе өзінің уақытымен әрине дүниеге келіп жатса бізде онсыз да жасалады ғой шілдехана жасалады бесік той жасалады сондықтан білмеймін енді жаңағы бізге айтпайсың ба кімді күтесіңдер ұл ма қыз ма енді ііы сіз неден қарасаңыз мына үйдің дизайнынан иә мен бір бөлме болғандықтан екеге бөліп қойғам. мынау ұлдың несі сторонасы мына жақ а мынау получается мына кровать это қызды күтіп жатыр деп ойлаймын да енді бізде не ғой енді ұл қыз жанбота жантөре мынау жантөре мынау жанботаның төсегі болғандықтан енді мынау ол айтып отырмын ғой жаңағы чисто білмеймін ен случайно дейді ғой дизайнер это на самом деле случайно емес случайности не бывает это на самом деле карта желания сияқты ғой и сол сияқты ниетні вот например в детской комнате уже үш кровать тұр иә уже күтіп отырсыңдар екеуі қыздікі деп деп ну о это невозможно, невозможно. Бұ, бұның барлығы екі мың жиырманың жазында жасалған дизайнер солай сызды мен дизайнерге айттым да бірақ қыздың төсегі мына жақта сторонасы екеуі болсын деп сондықтан мне кажется что это вот как раз намерение да карта желания сияқты ниетке байланысты ғой спорт мынау кімдікі ол менікі сосын ұлдікі жаңағы арасында осылай жаңағы не бүйтіп пресс вау күнде жасайсың ба жоқ күнде деп айта алмаймын енді уақытым болған кезде бірақ ә, олды арасында спортқа нету үшін қолына перчатка киіп үш жаста ғой енді соны ұрсын нетсін деп ой, ойнайды өздері тимур турловтың үйіне кірдік та онда бес ит алты мысық бар ойбай алты балаласы бар күшті ғой не иә yeah, әрқайсында біз бала шағамызды асырап алайықшы деп жүреміз ғой қазақ бес ит алты ит дес мысығымен мынау не лаураның несі кәсібі вышивка да вышивка иә енді осы кәсіпке рахмет айту керек біз мен алматыда тұрған кезде ыыы ә, енді үйлендік 2015 мың жылы не істейміз деп жүрген кезде осымен біз кәсіп бастап кеттік 2016-да он бастадық ә, сосын ә, мынау елге айтып жүрген ипнң несімен декретке дорада ой миллион алдық енді оның барлығы табыс қой ақша жайдан жай келмейді еңбекпен келеді сол кезде мен алматыда ә, қазгуды өзім сабақ беремін хабарда күндіз сұхбат аламын редактормын ғой енді администратор редактор сұхбат ә, жинаймын жаңағы блиц ә, опрос жасаймын Ә, кешке лаура заказ жинап қояды ол заказдарды мен курьермін өзім машинамен өзім апарып ол кезде мен, мен ешкім білмейді дәулет дәулеттен деген сияқты мен кейін күлем ғой осы алтын сапа лаураның несінде мен курьер болып жұмыс істегенмін деп сондықтан осы аллаға шүкір ө, бізді неттіенді асырап ары қарай ә, қанша жыл екі мың он алтыдан бері алтыншы жылға кетіп барады 2016 екі -да Ө, біз ип ашып ө, солай неттік қараша айында бастап кеттік басында қорқыныш болды әрине сосын желтоқсанда білесіз ғо жаңа жылдың алдында заказ көп келді сонымен бір айдың ішінде осы машинаның бағасын ақтап алдық енді ол кезде біз төрт жүз бір нәрсе алдық ұмытып қалдым а қазір лаура жасай ма иә жасайды бұл бәрі істеп тұр менің байқауымша сен билікті кейде мақтайсың кейде сынайсың сенің позицияң сонда қандай менікі орысша айтқанда нейтральный дейді ғой мен ә, бүйтіп билікті де жалпақтап ә, жаңағындай мақтап кете алмаймын билікті де толығымен жамандап кете алмаймын себебі біз енді осындай ә, аудиториямен отырғаннан кейін біз көпір бола білу керекпіз ол әр нәрсенің өзінің минусы да болады плюсы да болады иә ал енді сол минусты көріп отырмын ба оны айту керек сын түзелмей мін түзелмейді дейді ғой біздің қазақта ол сынды көрдік па ол айтылу керек ал егер ол айтылмаса халықты мынау жиналып қалған өткендегінде 30 жылда жиналып қалған бүкіл ә, айтпай айтпай митингке шықпаңдар ойбай тыныш отырыңдар деген бар, не болды ал қаңтар оқиғасында Барлық алды да бұлқан талқан болды да тіпті өте көрдік иә барлығымыз қандай қиын жағдай болғанын ал жақсы нәрсе ма оны да біз көре білуіміз керек құдай бізге ақ пен қараны берді ғой көздің де өзінің ағы бар қарасы бар сол сияқты біз де жақсы нәрсені де көре білу керекпіз жаман нәрсені түзей білу керекпіз өмірдің өзі плюс пен минустан тұрады иә асқар жұмаділдаев математик айтады ә? өмірдің өзі плюс пен минус минустың өзін плюс жасауға болады дейді мысалға сондықтан ә? билікте де ол ә? сондай плюсы да бар минусы да бар қаңтарда болған оқиғаға Көз көзқарасың қандай көзқарасым ә, енді билік басындағылардың өзіндік талас тартысы деп есептеймін одан кейін енді ол жерде шынымен де қарапайым халықтың жапа шеккені рас бұл енді жаңағы билікті басып алғысы келген азаматтар болды енді қаншама жаңалықтардан да оқып жатырмыз Ә, тергеу амалдары жүріп жатыр деген ақпараттарды да естиміз иә десе де бұл енді мен ойлаймын билік арасындағы басты проблема ол талас соны пайдаланып кетті бейбіт шерумен басталған митинг ары қарай осындай ә, жоспарлы түрде жасалған әрекетке алып келді сен өзің шыққан жоқсың ғой иә митингке мен өзім көп адам жазады маған митингке деп енді митинг болып жатқан кезде мен өзім семейде болдым ә, семейдің өзінің, өзінің площадіна сол жаңа жыл кезінде төрті ма, үші ма барып ө, қайттым енді ол митингке шығудағы емес ал бізде қанша жиырма екі миллионға елка қойған екен семейді. семейде соны инстаграмда көрсетіп енді бюджеттен бөлінген ақша деп елдер шулады ғой енді ананы қарасам ол искусственный елка білмеймін енді ол жиырма екі миллионға татый ма татымай енді тендермен неткен нәрсе ғой ұтылған нәрсе сонымен мен ә, соны қойып соны көру үшін ә, барып ыыы ә, неттім бірақ енді менің ойымда түсінігімде ә, митингке шықпай ақ көп мәселені шешуге болады одан бөлек енді мен үшін ішкі бір митинг ол менің инстаграмым өйткені егер мен митингке шығатын болсам менімен 100 адам мүмкін 200 адам 500 адам ғана шығу мүмкін ал инстаграмда мен айтқан дүниемді өзім жеткізгім келген проблеманы ол 200 жүз адам 500 жүз адам 300 жүз адам тіпті миллионға дейін оқиды мысалға бір мысалды айтайын Ә, пандемия кезінде о сіз барсыз ғой ө, оттекті концентрат аппаратына ақша жинап бәрін жинап түркиядан алып қойған кезде шекарада тұрып қалды Үху. не істедік ал мен алдымда бірден ә, президент ә, қасым жомарт тоқаевқа обращение жасадым жолдау кәдімгі видеомды алдымда осы осыай мен қазақстан азаматы осындай осынлай ақша жинап бәрін алып келіп қойдық Ө, сіз бізге жасыл дәліз зеленый коридорды ашып беріңізші депі неге білесіз бе мен ә, сол кезде вице ә, вице министр бюрабекова болған қазір қызметінде жоқ ә, сонымен хабарласқан кезде ол айтты это все ә, законодательном уровне бірдеңсе алты ай керек ол сертификатқа біз күту керек мен айтамын алты айда адам деген ауа жетпей бара жатса өліп кетеді ғой қайдағы алтай біз даже алты күн күте алмаймыз міне жоқ біз үйте алмаймыз біз ол аппаратты қайдан білеміз деген сияқты в общем бюрократия сол кезде мен не істедім видео обращение алдым да президент мырза міне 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 елдер соны репост жасады да бірден ә, президент әкімшілігінен хабарласып біз ашып береміз болды енді елді шулатпаңдар дегендей мен постымды өшірдім шынымен де жасап берді алты ай күтеді деген аппаратымыз алты сағатта келді ғой түнгі сағат екіде ма үште сөйтіп халыққа тараттық міне көрдіңіз ба сондықтан ә, бұл жерде әлеуметтік желімен де мәселені шешуге болады біз әлеуметтік желімен қайырымдылықты да жасап жүрміз иә одан кейін шынымен де жаңағы сіз айтқандай билік пен қарапайым халық арасында көпір болып мысалға мынау ә, үйдің де бастапқы жарнасы бұрын жиырма процент болатын көп мемлекеттік бағдарлама оны да талай жерге айтып жазып биліктегі адамдарға да айтып он процент мысалға қылдырдық ә, енді қазір әлеуметтік желі арқылы букмекер мәселесін қозғадық соны көріп отырған ел ағалары өткенде дана нұржігіт сенатор жоғарыда неге сауалнама тастады иә рекламасын азайту жөнінде жоқ қылдыру жасамау жөнінде міне көрдіңіздер ма сондықтан көшеге шығып айқайлау ол міндет дейміз менің түсінігімде бірақ алматыда қазір митинг ол үйреншікті тренд сияқты болып кетті иә бір нәрсе болса митинг деп ол жақсы ғой жақсы иә адам, yeah, адам ойын айту керек пікірін жеткізу керек мен кеше ана достарыма прикол ұстаймын да енді өзімді де деген жақсы көремін бойдақтар көп yeah. үйленбеген жастар жиырма бес жиырма жеті мен айтамын митингке бар митингке <laughs> бойдақтар митингін жасасаңдаршы ана бас екеу болмай мал төртеу болмайды да, ә, содан кейін не ә, әр қазаққа не деп бір бір әйелден кемінде деп сондай митинг жасасаңдаршы деп әзілдеп жатырмын да алматыға шығып сондықтан енді ол жақсы ойын пікірін жеткізген бірақ ә, анау орысша айтқанда злоупотреблять дейді ғой артығымен оны пайдаланудың қажеті жоқ ол әр нәрсенің өзінің шегі шекарасы болу керек ал енді көрдік қой мародерлар деді қазір мародерлардың өзі әзіл болып кетті ғой ана нұрболхан инстаграмда өзінің оқырмандарын мародерлар сәлем деп сөйтіп амандасадыж сол сияқты енді ол нәрсенің де қадірін кетірмеу керек дәулет сенің қайырымдылық қорың былтыр қанша ақша жинады ой а, мен ұмытып қаламын 501 жүз бірнәрсе миллионнан асып кетті қазір бізде ғым. не бар ә, сайт бар дәулеттің қоры деген сонда вот электронно тұрады 565 миллион болды ғой деймін 565 бес миллион иә біз 45 беш баспана алдық ә, осы алдағы рамазан айында бұйырса тағы 5 баспана алу жоспарда бар бірақ оның негізгі мақсаты сонда алгоритм алгоритмі қандай сонда мысалы сен ақшаны жинайсың ә. содан кейін сенің командаң ыыы пәтерү үй алгоритм былай ғой мысалға мұқтаж жандар көп бізге жазады біз өзі айына бір рет кемінде бір үй алу әдетке айналдырғанбыз сол жиналған хаттардың ішінен ең мұқтаж ау деген осы отбасыларды таңдап алып ә, соған біз сбор ашамыз енді ә? ә ол ә, дәулеттен менің атымды пайдалана пайдаланғанда қалай енді жақсы мағынада ол енді дәулеттен ол сенім доверие дейміз ғой ал одан кейін көп көб осы ақша аударсаң ол дәулеттің счетына түседі жаңағы олар өзі біледі деген сияқты да жоқ ол кәдімгі заңды түрде министерство юстицияда тіркелгеннен кейін ол біз министрлікке де оның отчеты бар аудиты деген нәрсе бар иә одан кейін ол юр юрлицо заңды түрде сол реквизиттерге ол аударылады мысалға ол ақшаны аударған кезден, ол каспиде аударады ғой дәулет деп шықпайды ол жерде ол кәдімгі дәулеттен қор болып шығады ал енді ол заңды түрде неткеннен кейін оны уже қарайтындар да бақылайтындар да тексеретіндер де ол көп көп адамдар кейде түсінбей жатады да мысалы о өздерің қайырымдылықтан да бір доля алатын шығарсындар деген сияқты мен оны ешқандай нем жоқ ол барлық нәрсені мен алланың разылығы үшін жасайтын адаммын да ол ә, мен өзім ә, жаңағы қор ашпай жасап жүрді қайырымдылық бірақ ол сенің жасайтын қайырымдылығың мынау ә, жария етілетін болмаса ыыы ә, жаңағындай Ә, жасырын садақа деп айтып жатады ғой оларды жасап жүрдік бірақ білесіз ба бі, жария садақаны көпке жасайтын болсаңыз көпшілікке көрсететін болсаңыз мынау ә, біздегі мұздаған елдің жүрегіне біз мейірімділік сыйлаймыз жылулық сыйлаймыз иә мысалға қаншама адамның қуанышына ы ә, жаңағы үлесімізді лөс, қосамыз соның өзі кішкене болсын бақыт та мысалға ә, себебі мына өмірде ешкім ештеңе алып кете алмайды адамның бәрібір сұралатын нәрсесі ол сауабы амалы ә, жасаған жақсылығы ол ешкім жаңағы сіз басында эфирдің басында айттыңыз ғой камера қосылмай тұр бренд ана мынау деп ол ана жақта ешкім сізден гуччи тақтым ба армани тақтым ба мынау бренд сұрамайды да ол сіздің амалыңызды сұрайды сондықтан мен өзімнің аудиториямды оқырманыма барынша қайырымдылық жақсылық жасауға шақырамын үйретіп те жатырмын айтып та жатырмын себебі барлық несібенің барлығы ол алла тағаладан сен көбірек қайырымдылық жасайсың құдай саған көбірек жолыңды ашып отырады сонда сенің қайырымдылық қорыңды кім тексереді аудит кім жасайды аудитті бізде жеке ө, біз өзіміздің мынау айтады ғой мен үнемі айтамын адамның өзінің бойында бір тазалық болу керек мынау енді адам мен адамның арасында есеп дұрыс болмауы мүмкін мысалға кейде болады иә сіз маған кофе алып бересіз мен мүмкін ақша беруді ұмытып кетуім мүмкін деген сияқты иә ал адаммен біз көрмейтін мынау құдайдың арасындағы ол алланың адаммен арасындағы есебі ол түзу болады мен өзімнің арымның тазалауы үшін балаларға жаңағы жеке аудиторға соны жасатам. барлығы дұрыс па мен өзімде біліп отыру керек себебі мынау дәулеттен деген бәрібір де ол сенімділіктің өзінің бренді деп екінші көз қараймын да ол халықтың сенімі жоғалмау керек егер де ол сенім болмаса шынымен де біз бір суткада 20 миллион 15 миллион жинамайтын жиналмайтын да еді егер маған ешкім сенбейтін болса иә сондықтан да біз барынша халыққа міне шынайы сайтқа кіріңіздер дәулеттен қорында сол жерде қанша ақша кімге көмектесті қазақстанның картасы тұрады қай регионда қай үй алынды и сол үйді бассаңыз үйді кім алды фотоларымен жағдайы қандай барлығы барлығы тұрады сондықтан ә, осындай нәрсе енді мен айтпаймын ә, дәулеттен қорында жұмыс істейтін адамдар олар тегін жұмыс жасайды деп жоқ олардың да өзінің мысалға айлықтары бар ол жерде төрт па бес адам бар кәдімгі штатный дейді ғой ол біреуі ді жүргізеді елдерге жауап береді ал біреуі ватсаптағы хат ол жерде күніне білмеймін күніне бір қырық алпыс хат келетін шығар енді оған айлықтарды сол ақшадан да төлейсің ә, ол жерде бізде мысалға кәсіпкер дейді ғой мысалға серіктестер кейде болады мысалы бізде bi group өзіміздің серіктес яғни олардан юрлицодан түскен нені мен айтамын да сол айлықтан сендер соны жұмсаңдар сендер керісінше ә, мынандай ә, заңды тұлғаларды бізге как спонсор дей соны тартатын болсақ ал енді қарапайым халықтың ақшасы қарапайым жандарға ол 120, енді, өткенде, де не енді айлық дейтінде ол жерде 120 жиырма мың теңге максимум енді анау өткенде менде не жасадым ғой қазақстан халқына қорына енді кейде ұнамай қаламын тоже айты айтып айтып тастағаннан кейін ол жақта орташа айлық қанша бес жүз мың деп айтты ғой енді соның қарасында біздікі енді өте жаңағы өте аз ақша енді салыстырмалы түрде сенбішілікті жоғалтып аламын деп қорықпайсың ба қай жағынан өзіңнің парақшаңда мысалы сен айтасың да ақша жинайық 15- бірақ, он бес жиырма миллион түседі бірақ оның бәрін сен өзің қарамайсың ғой да командаң қарайды мысалы yes. содан кейін ну ты не можешь отвечать за всех да мысалы бір адам например да может там не туда отправить да например какую то сумму mm -hmm. но жауапкершілік сенің мойында. Mm -hmm. қорықпайсың ба енді бізде тікелей қордың директоры ә, менің өзім студентім болған қазір жасылан деген жігіт оның алдында нұрсұлтан болды нұрсұлтан қазір мемлекеттік қызметке кетті ә, ол ә, балалар енді мен өзім оқушы кезден бері танитын балалар да мысалға ол біріншіден сосын екіншіден о біздің бухгалтер кәдімгі қасқыр кәдімгі даже білесіздер ма кейде болады мен мысалы бір оқырман өткенде алдымнан шығады да мен ауылда қиналып көмір жоқ осылай осылай бір көршісімі бір нәрсесін айтып жатыр да и мен айтамын да ана фондтан етсем олар айтады справка тапсырсын ананы -ана, тіркейміз мен айтамын құдай қойш қойшы одан да елу мың теңгені мен өзім аудара салайыншы мен білесіз бо бі, менде көп жағдай солай болады бізде мысалы қордан бір нәрсе алу үшін мысалы бір көмек сұрайды ғой мысалы мүмкіндігі шектеулі жан дедік болмаса жаңағы ә, күйеуі қайтыс болған әйелі қайтыс болған барлығын аламыз документін барлығын барлығын ә, тіпті ә, жаңағындай сол тексеріс келген кезде соның барлығы тұрады анау бізде өткенде ә, не болды сол аудитті жаңағы оттекті концентрат аппаратты біз андай не болды да не себепті түркияға ақша кетті деген нәрсе Үм... а біз оның барлығын көрсеттік міне сондықтан ол жерде білесіз бе бі, бүйтіп бір левый ақша кетіп қалу өте қиын процесс себебі ол заңды түрде юрлицо мысалға сіз қазір каспиді алатын болсаңыз каспийдің ішіне благотворительность дәулеттен қоры деп қана аудара аласыз сәйкесінше бүкіл отчетта мысалы динара сәтжан осы уақытқа дейін дәулеттің қорына қанша ақша аударғаны барлығы көрініп тұрады прозрачно сондықтаннда мен ол жақтан шынымды айтайын күмән ұстамайды ал оны кім сұрады сенен неге Ау түркияға ақшаны жібердің деп аудиторлар оның барлығы айтып отырмын ғой біз ә, тексерістен өтіп өзіміздің арымызды тазалау үшін сондай не жасап отырамыз себебі мысалы мынандай да бір жағдайлар болды ә, бұл мысалы біз үй алғалы жатырмыз иә үйдің бағасы ә, жеті жарым а 6 жар миллион болды шын мәнде алты жарым миллион а оны бізге ә, өтірік алдап 10 миллион дей салмақшы болды сонда былай келіскенде мұна, мысалға ә, жаңаға ә, сатушыға 10 миллион деп договорға жазып бере салыңыз а олар аударады потом э, 2 екі миллион сіз қанша екі жарым миллион былай бересіз сіз сол үшін сізге 500 жүз мың беремін мысалға ал енді біз әр аймақтан волонтерлар жасап қойғанбыз иә мысалға енді волонтерлардың да еңбектері адал олар олар ақша алмайды да мүлдем көбінесе жаңағы енді барып кел тексерейік қасында жүр деп и сол қасында жүрген чисто случайно естіп қалады ғой осындай жағдайды мысалға сондықтан ол ыыы қайырымдылық болғаннан кейін кішкене өте қиын әрине жаңа айтқандай әр адамның ар ұят ұяты білетін нәрсе ғой в риски бар да иә yeah, өте қиын соңтан бұл бірінші кезекте мен халықтан ә, ә, гөрі алла иә құдайдың алдындағы тазалығым деп қабылдаймын сондықтан әрине неше түрлі оңбаған болатын болсаң адамдар өзінің каспи голдын қойып ешқандай отчет тапсырмайды біз құдай ау қайырымдылық кезде бүкіл барлық отчетын көрсетіп тұрып ана адамға міне ақшаңыз түсті ма сатушы ма бәрін бәрін көрсетіп видеосын бәрін саламыз Әм, содан кейін мүмкін халықтың да сенімі артатын шығар өйткені мысалы қазір тоғжан қожалиева танымал блогер ол да украинаға ақша жинады оған қазір сұрақтар қойып жатыр отчеттар қайда чектер қайда деп ол сол үшін сұрап жатырм yeah, это неблагодарное дело да ақша жинау иә yeah, кейін қиын ол кейде оқырмандардан да кейде болып қалады мысалы фейк аккаунтпен жазады да сен сол ыы ә, шетелде жүрсің бір күні мынандай қызық болып қалды шет ел демекші неде енді біз турцияға баратын болдық турцияға барғанда адам бүйтіп магазинге барған ұқсап бүйтіп бара салмайды ғой ханшатырға барған ұқсап ойбай ертен барам деген сияқты мен өзім бір шетелге баратын болсам кемінде бір жарым екі ай дайындаламын маған ана горячий тур ана горячий тур деген мүлдем қызықтырмайды иә мысалы маған дайындықпен керек ол нәрсенің барлығын танып біліп дегенде бір қайырымдылық жасадық бір отбасыға үй алып бердік ұмытып қалдым қай үйен? алматыдан ғой алматы облысынан и екі күннен кейін уже мен семьяммен турцияға кетіп ұшып бара жадым и оқырмандар жазады да мынау кеше ғана қайырымды ана как то ана комментарий оқисың да шынымды айтайын бір жағынан неприятно ал енді бір жағынан сөйтіп те ойлауға болады иә ал енді ол турцияның құдайы оу билетін мен екі ай бұрын алғанмын ғой өзім жоспарлап бала шаға семьяммен деп сондықтан ә, ә, әр адамның ол шын демократия аузыма келгенін айта берем деп те неше түрлі жаза беретін де адамдар болады ә, бірақ ә, ә, оның барлығына сынып кететін болсаң кім жасайды бұл істі да оның ә, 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 барлығына ыы бүйтіп нервіңді құрта бересең өзіңнен не қалады кішкене әрине салқын қандылық болу керек жүректен өткізбеу керек сөйлеп сөйлеп қояды бастысы құдай көріп тұр менің немде. құдайға жаңағы ә, жақсы сөз бар ә, құдайға жақпайтын дүниені жасама дейді да ал қайырымдылық деген ол самый орысша айтқанда святое дело өте жақсы мен саған сенемін бірақ мысалы мен өзім мысалы самолетта бизнес класста мысалы қайырымдылық қорының басшысын көрсем менде сондай сұрақ сондай ой қалай мен бизнес класс мен білемін сен ұшпайсың бренд тақпайсың ақшаның бәрін ға, баспанаға жұмсайсың енді баспана бар одан бөлек ә, не ғой енді мен ә, айтайын енді өзімнің тусқандарым не болсын иә жағдайым жаңағы ә, көмектесесің ба иә мен оларға көбірек көмектесемін мен қалай көмектесесің сонда ақшамен кейде болады ақшамен кейде ауылда болса мысалға бір сиырын алып берем деген сияқты болмаса мысалға ағам болса кейде болады үй алғысы келеді ақшасы жетпей тұрады иә ол бүкіл семья идеальный емес қой мысалы барлығы ойбай бір бала ә, бай екен деп барлығы да бай болып кете салмайды мен ойлаймын мен отбасымдағы барлық несібе ырыздықты алла тағала ә, маған да сол бүйіп берген шығар дейді мына баланың атын қойған кезде ыыы ә, жаңағы аттың өзі де ұ, ә, мән мағына ғой мысалға біздің қазақта дәулет деп қойғаннан кейін мен ойлаймын бұл енді дәулет ол байлық ол жалғыз ғана материалдық байлық емес ол рухани байлық білімнің байлығы иә соның барлығын мен осы өзімнің әулетімде берген шығар деп сол жауапкершілікті де артып жүрмін иә о қарындасым бар ата анам бар менді мен ата анам ә, тұрады ә, олардың да айлықтары алпыс мың теңге ғана ал енді ой, білесіздер алпыс жетпіс мың айлықпен ол қазір өмір сүру ол қиын салыстырмалы түрде иәүкн анам медбике әкем енді худграфты бітіргенімен жаңағы ағаш плотник дейді ғой мысалға ауруханада есік терезені жөндейді столдың аяғы сынып қалады соны жөндейді мысалға сөйтіп алпыс жетпіс мың айлықпен өмір сүріп адамдар ал енді ол адамның жасы үлкейген сайын баратын тойлары көп болады шақыратын жерлері көп болады одан кейін адам үлкейген сайын өзінің ортасында өлім жітім көп бола бастайды екен мен соны байқап жатырмын оның барлығына бос қол бармайды ғой сондықтан оларға да көмектесесің менің түсінігімде бір андай ақшаға деген не жоқ ыыы байланып қалған бір не жоқ та ол мен берсем ол көбірек келет маған жастықжану уже не прям жассыңдар қай жерде таныстыңыздар біз көрші тұрамыз семейде үйіміз былай напротив болған сосын получается сен родителей знаешь да с детства біз с детства бірге ойнадық есік алдында супер оның ағасы туған ағасы біз құрдас менің досым болды қазір менің қайын ағам да круто получается сен не алматыда а семейден седкелден лаураны да иә бірге сол поыздға отырып келдік қой төрт Ә, мен төрт оқығаннан ғой деймін танимын төртінші класс лаураны ең алғаш көргенде ол неде терезеден көргенм мен оны он андай водолазка сияқты ынандай қой не ғой бариби ма соны модада болды ғой сондай сол есімде сонда сразу жүректен да этот сездім енді ол балалық қой ойнап жүріп кейін кейін уже жүрек мынау лаураның кабинеті иә иә лаура ваш официальный кабинет осы жерде да супер супер отырыңыз төрлетіңіз сізде знаешь это сондай пәтер жып жылы очень уютно по домашнему да адамдар жақсы ғой десеңзіқс қонақтарды да. жақсы көресіңдер ма көп келеді қонақтар иә мен ана жаңағы дизайнермен неткен кезде үлкен мебель алып қойдық па сызып қойдық дұрыс есептемей қалдық енді ага. О, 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 жалпы жиыны жүз жиырма шаршы метр ғой енді ол біреуге үлкен біреуге кішкентай көрінеді бірақ ә, кейін айтамын да мына залды кішкене үлкейту керек или келесі бір үй алған кезде үлкен зал алу керек екен сееб қонақ көп келеді сосын командадағы балалар келет барлығы үй, там... күнде келе ма получается сенің кабинетінде ылғи совещание осы жерде үйде да боласың енді негізгі екі үш баламен солай ал енді жалпы командамен ол ә, неде Zoom-мен ә, болмаса онлайн форматта болады офис ашпайсың ба өзіңе енді офис оның барлығы артық шығын ғой лаура сіз дәулетті 25 жыл білесіз да почти почти ға. официальный бракта уже қанша жыл жеті жыл болады жеті жыл Бұл, қалай екен бізге шындықты айтып бериңиз шыдап жүр иә да. <laughs> yeah, шыдап жүргенімізге жеті жыл деп <laughs> па енді экеөміздін кішкен кичкене толықтырып тұратын туратын минезимиз сияқты да содан кейін қатты бір андай қиындықтар жоқ деп ойлаймын дәулет қандай вообще үйде мысалы қандай адам да андай экранда басқа үйде мүлде басқа адам емес енді бірақ ы үйде енді өзінің мындай жолдасым ретінде рөлі басқа балаларының әкесі ретінде рөлі басқа керек кезде қатал болады керек кезде ыіы жайдары өзінің я вообще не представляю дәулетті қатал ұрсуға вообще может да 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 <се� <blows> <се�> да дәулет да, способен керісінше қатал деп біледі ғой дәулет да. да. менен керісінше сұрайды мінезі қатал ғой қалай шыдап жүрсің деп, мен деп. а, а мен вообще білген жоқпын мне кажется наоборот дәулет такой очень <се�> <өшін> коммуникабельный сондай <се�> жоқ коммуникация барлыгы бар ғой бірақ бәрібир мінез <үшін>. болмаса қазақта мақал бар ыыы адам жұртқа жем жұмсақ ағаш құртқа жем дейді сондықтан адамның бойында бәрібір мінезіне болу <се�> керек <се�> ол отбасыға болсын туған туысқа болсын ә, таныстар болсын әр адаммен өзінің сол араласатын жаңағы ортасы өн, болғандықтан сол жаңағы мінез дұрыс болу керек қой мінезде де болу керек бірақ мінездің өзі жақсы жағынан болу керек деп өзім есептеймін енді да балаларды да үйретіп жатырмыз біз өзіміз әке, не айтам десе қорқамыз ғой әлі күнге сол сияқты ол нәрсе ол школа дейді ғой мектеп бізде де қазір мысалы қалыптасады енді мамасына көп еркелейді де маған да еркелейді еркелейтін жерде бірақ көп жағдайда кейде й балалар қойыңдар деп мен дауыс нете бастасам бірден жинала қалып бірден тәртіпке келе қалады сондықтан ол болу керек мінез мінез қиын енді мінезіңді постоянно улучшать етесің ғой иә білмеймін енді құдайдың берген мінезі ғой енді оған мән бермеппіз лаура дәулет екеуіңіз кешке қарай шай ішесіңдер ғой иә иә қандай әңгіме болады әртүрлі әңгіме болады енді біріншіден осы бүгінгі күнімізді қалай өткіздік қандай жаңалықтар болды туысқандарымызбен Жаңалықтарын айтып сөйтіп, балалардың сабақтарын айтып сондай отбасылық әңгімелерди айтамыз. Сізге достарыңыз, туыстарыңыз айта ма дәулетке бізге бізге көмектешсін әрине бизге кеңес берсін деп иә болады ондай сұрақтар Танымайтын адамдар да жазып жатат кеңес ба соларға енді қолымыздан келіп жатса әрине көмектесеміз то есть сіз сіз арқылы можно дәулетке жеңілдік жасасын ана рекламаға жоқ мен айтамын мен жоқ керісінше айтамын мәыыы бар ғой балалар бар ғой мысалы көмекші балалар соларға жазсын инстаграмда тұрады й мысалы тапи соларға жазсын енді лаураға жазсаң жүз пайыз болады ғой енді көбінесе мен өзімнің жұмысымдағы нені отбасылық дүниемен араластырғым келмейді әр нәрсенің өзінің бір шекарасы несі болу керек тіпті аыы лаура да үйренген ғой ана жерде номер бар ғой соған жазыңыз деп көп жағдайда айтып жатады бірақ көп ойлайды осы лаура арқылы шықсам лаура айтады мен керісінше айтамын менде онысыз да жұмыс көп онсыз да проблеманы көп айтпашы дегендей айтамын да сондықтан керісінше ол көп нәрсені айтпай қалады өйткені үйде тек қана позитивті иә үйде ол бәрібір отбасы ол енді бүкіл жаңағы көшенің дүниесін үйге тасып үйдің дүниесін көшеге тасу ол дұрыс емес де мен де солай ойлаймын маған сіздердің өмірлік историяларын историяларың ұнайды сіздер қанша жыл поселенияда тұрдыңыз мен өзім ыыы ә, студент кезнен бері тұрдым ғой ендіссы yeah. үйленген жылы 2015-те үйленіп алматыға келдік сосын бір қанша ай тұрдық ана неде атакентте бір бөлмеде төрт төрт бес ай төрт бес ай тұрдық сосын қайтадан mm -hmm. mm -hmm. поселениеға бардық өйткені қымбат сосын мен ә, бәрі... қалай о сонда, сонда лаураға айттың өйткені <сес> жаңа отбасы иә <сес> аы ладно аренда да но сен келдің бір күні и айтасың лаура жүр подселенияға барайық деп <сес> подселение болғанда енді менің бір нем қасымда жүрген жаңа айттым ғой достарым таныстарым бәріне аға бауыр ретінде қараймын да енді бір жаман ой да болған жоқ и лаурада да жаман ой болған жоқ та бірден келісімін беріп жанағындай ы тұрдық тату тұрдық ол балалармен арман төрехан деген балалар ол екі бөлмелі олар өзінің ө, несі біз өзіміз бөлек бөлмеде дегенде, бірақ тамақ ішкен кезде бәріміз бір ағайынды ол менің группалас балаларым ғой енді бірге араласқан ағайындылар сияқты тамақ ішіп жаңағындай өмір сүрдік қазір олардың өз отбасылары бар олар бірі америка екеуі де қазір шетелде докторантурада оқып жатыр болашақпен мысалға сондай жақсы балалармен тұрғаннан кейін енді ол адамның ойында жаман ойда болмау керек егер мен түсінем ұш... шетін орта иә болмаса бұзық орта болса одан сақтану керек сондықтан енді ә, сол кездегі ә, ә, лаураға да рахмет ә, кейбір адамдар бар ғой мысалы жоқ мен бірге тұрмаймын біреудің ыдыс аяғын жумаймын ә, оған мен не үшін тамақ істеу керекпін деп сол кезде менің өзімнің группалас достарымды Ә, енді қалай ә, со бауыр аға ретінде қабылдап жақсы тұрдық жаман болған жоқпыз махаббат қой ол иә лаура это же все от любви отбасылық өмір басталғанда менің ойымша сондай м жеңіл болған жоқ деп ойлаймын иә енді сонда бір қатты қиыншылық деп айта алмаймын ол кезде біз шүкіршілік етіп сол баспанамыздың барына солай тұрып жаттық жатсы отбасы болдық, Құр, әрине қиыншылықтар да болды бірақ сондай бір түңіліп кететіндей ондай болған жоқ және жаңа тату тәтті барлығымыз бір отбасын баласындай солай тұрып жаттық. Позитив, yeah, ол, жақсы турып жаттықболашағына сен сену керексің жарайды мынау қазір тұрып жатырмыз бірақ ертеңгі күні мен одан да жақсы үйде тұрам деген сияқты менің бір енді көрермендерге де бір нәрсені айтқым келеді Ө, жақсы нәрсе бағана айттым ғой адам жақсы жерде тұру керек деп мен қанша үйдің бағасы қымбат болса да мен орталықта тұратынмын квартирада да жаңағы арендада да орталықта неге ол сенің жұмысына жақын Ө, сол жерде сенің инфраструктура бәрін көресің әйтпесе болатын еді жоқ біз подселениеміз анау алматының шетіндегі бір времянкаға тұратын болсақ бірақ ол жерде тұратын болсаң сенің айналаңда ортасы сондай болып сенің де кішкене деген көзқарасың мүлдем сәл басқаша болады та. Ол Срида, ама, да ол жерде сен бүкіл негативтерің среда иә орта бәрібір әсер етеді сондықтан кейде мына консультация бергенде де бұрын адамдар сұрайтын дәулет мырза менің ақшам қазір бір бөлмелі үйге орталыққа жетеді немесе екі бөлме қаланың шетінде мен айтамын орталықтан ала бер бір бөлмені ала бер кейін ол бір бөлмеден кейін ол бәрібір сен екі бөлме жасайсың үш бөлме жасайсың себебі не бағанағы айтқан энергия деген әңгімеге келеміз қаланың ең шетінде пробкамен айдалада үй алып алып соған барат жұмысқа барат жұмыстан қайтады энергия кетеді нерв кетеді да содан оның көп нәрсеге деген желаниясы таусылады ал мен болды міне атакент сол ы тимирязев көшесінің бойында казгуда жұмыс істеймін ары қарай казгудың темирязовтың бойында хабар агенттігі он ақ минут жаяу он ақ минут жүресің сен қайдан білесің орта өте маңызды екенін енді мектеп кезінен шығар бәрібір де сол ә, ата анамның тәрбиесі ғой ә, ата ана ә, мен мынау ә, орысша айтқанда переходной возрастқа келген кезде ә, ә, әкем мені күреске апарды күрес залдарына соны мен ойлаймын да мысалға ы ә, егерде мен ондай жерлерде жүрмесем спортпен айналыспасам мүмкін ә, сәл басқа жолды мен кетіп қалатын ба едім д темекі тартып ішіп деген сияқты бар ғой енді сондай неде әр жастың өзінің бір бүйтіп тұратын толқыны болады ә, сол толқында ә, адамның санасы да әртүрлі болады да ә, сол кездегі ата ананың тәрбиесі бірінші кезекте жақсы болған деп өзім есептеймін ә, сол кезде де ә, ата жақсы орта одан кейін енді мен мектепте оқу үздігі болғаннан кейін алтын белгі олимпиадаға қатысқаннан кейін де менің де ортам сондай жақсы білімді балалар болды аллаға шүкір алла тағала маған жақсы ортаны берді бүгінгі ортан ә, сонда кім бүгінгі ортам енді ә, білімге ұмтылған жастар ә, сол жаңағы айтқан командам болсын іні ә, ә, қарындас бауырларымызға дұрыс жол сілтеу керекпіз қазақта мақал бар алдыңғы арба қалай жүрсе соңғысы солай жүреді дейді сондықтан алды өзің дұрыс болсаң артынан еретін қауым да артынан еретін адамдар да дұрыс болады деп өзім есептеймін ә, енді аллаға шүкір жаңағы ортама мен мысалға дәулет сенің бір көп боқтайтын досыңды айтшы десем мен есімде бір адам еске түспейді сен ішетін алқаш досыңды айт десең болмаса наркоман досыңды айт десем маған бірде бір адам еске түспейді ал енді маған келіп дәулет ә, сенің америкада оқыған досыңды айтшы десем бірнеше досымды айта аламын сенің ғылыми жаңалық ашқысы келіп жүрген ашайын деген ойы бар мысалға дейтін болса тағы бір екі досым есіме түседі болмаса дәулет сенің айти саласын өте жақсы білетін достарын десе тағы да көп та мысалға болашақпен оқыған достарын десе көрдіңіз ба барлық нәрсе ортаға байланысты сондықтан аллаға мыңда бір шүкір ортамның жақсы болғанына ортамның таза болғанына шүкір айтамын менің ойымша он адамның ішінде сегізі ақшаны жина алмайды yeah. мысалы үш жүз мың теңге алады ойлайды қалай мен жүз елу мыңды қазір отбасы банкқа жіберем, жүз елу мыңға мен қалай өмір сүремін Ө, өмір сүруге болады ол андай ә, ғой қандай психологиялық жоқ қараңыз качество жизни болмайды ғой енді качество жизни үш жүз мыңмен де мына заманда қазір качество жизни керемет болмайды біз еуропа бола алмаймыз америка бола алмаймыз жаңағы түбінде келген кезде енді өзінің жағдайын жасағын келсе әрине кішкене қыдырысты қоя тұру керек ұсақ түйек шығындарды да есептеп оны да қоя тұру керек мысалға соның барлығын есептей келе жаңағы мынау адам өзі жазып өз өзіне есеп беретін болса кішкене болсын ойланады мысалға мына жерде көп адамдар жазады ғой мен бүгін ақшаны қайда жараттым дейді ғой мысалы жазады анда мында бәрін жазған кезде и кешке жібереді дәулет мырза мен көп ақша жоғалтып қойыппын бүгін ертең азырақ жұмсаймын білесіз ба бі? мысалға көп адамдардан көрдім де мысалы айтады менде бұрын есеп болмайтын дейді есеп жасағаннан кейін барып ақшаны үнемдей бастадым дейді біз айтамыз иә кейбір адамдар айды ой ол ақша болса жинайтын ақша болса жинайсың ғой оның несін ол айтуға оңай саған елге ақыл айтқыш дейді ол дұрыс емес пікір білесіз ба бі? мысалға тіпті сол минимальный зарплата алпыс мың болса да алты мың теңгесін жай ғана копельникке қапил, ә, на депозитке салып қоятын болса ол адам жай ғана соның жинауды үйренеді ол жинауды үйренбеген адам ертеңгі күні қолына 600 жүз мың теңге түссе де жинай алмайды өйткені менде жаңа айттым ғой қаншама өнер адамдары бар көп ақша ұстай алмайды оларға ақша келеді доллармен келеді ғой бүйтіп бүйткен кезде әр жұма сайын иә кейде маған қарызға ақша сұрайды мен айтамын ей сендердің гонорар ана ғой білмеймін дәулет қайда кетіп қалғанын білмейміз дейді неге өйткені анау жердегі фундамент основасы дұрыс емес ақшаға деген сіздің сол фундамент деген нәрсе әрине ол балалық шақтан бері қалыптасу керек болмаса студенттік шақтан тіптен оның барлығы орысша айтқанда поздно болатын болса қазірден бастап сол өз өзіңізге бүгіннен берет, бастап бүгіннен бастап иә өз өзіңізге есеп беретін болсаңыз сізде кішкене болсын фундаментіңіз бола бастайды ал егер де сол ешқандай осы уақытқа дейін менде бір о о кісі болды пенсияға келген жасы алпыс екіде ма алпыс беске қарай жақындаған айтады дәулет маған мен өмір бойы ақша жинай алмаймын сен маған қаржылық сауатты үйретші дейді мен айтамын сіз енді жасыңыз уже алпыстан асы, өмір бойы ақша жинай алмасаңыз сіз бәрібір де жинай алмай кетесіз енді сізден үйреткеннен көрі, одан да сіздің немереңіз бар ма мен соны үйретейін деймін де ақша жинауға себебі сіз қазір мен үшін қатып қалған ағашсыз өйткені қатып қалған ағашты түзеу қиын қарағайды білесіз иә ал немересі оның тал шыбық. шыбықты түзеу шыбықты былай жаңағы да ол жеңіл сол сияқты біз кішкентай ұрпақ қазіргі қаржылық сауат бізден енді ата бабамызда ақша болмады көбі малмен есептелді иә қалың мал жылқы анау мынау ақша деген қатынастарды көріп біз нарықтық экономикада ғана көре бастадық 91 бірінші жылдары тіпті 93-те ғана біз теңгені ұстап рубль не болып кетті деп елдердің барлығы сөйткеннен кейін ол біздің ата анамызды да сөгуге болмайды үлкен кісілерді өйткені олар кеңес өкіметінің несінде оларда бүкіл жағдайды жасап берді бастысы сен жұмыс істе диплом ал болды сені кеңес үкіметі өлтірмейді а қазіргі нарықтық экономикада сен жұмыс істемесең сен ақша таппасаң сен аштан қаласың көрдіңіздер ма сондықтан біз қазіргі ұрпақты үйретуіміз керек әрекет еңбек ет адал еңбек ететін болсаң сенің де ақшаң болады өз ақшаңды өзің табуды үйрену керексің ешкімге алақан жаймау керексің одан кейін әрине заманның көшінен қалмай жайлап болсын сол инвестиция депозит банк балаға да депозиттер бар ғой мен мысалға екі балам бар қызым 2016 мың он алтыншы жылы дүниге келген кезде мен жаңағы отбасы банктен депозит ашып қойдым елдер айтады балаға депозит ашуға бола ма деп таң қалып жатады болады қырық мың теңге елу мың теңгеден ғана мен саламын міне қазір 2016 балам уже алты жасқа тола ма ол жерде бір алты миллиондай ақша жиналып қалған супер уже на образование да жоқ үйге а үйге өйткеніжтрй да жилстрой менің ойымша мысалы бай боламын десең онда сен кітаптарға онлайн курс ә, тренингтерге бару керексің білім алсаң сонда да ақша болады Қытырсы? мысалы бұл кітап қанша тұрады үш мың алты теңге бұл кітап менің ойымша сен бұл кітапты сатып аласың 200 екі жүз мың кемінде ақша жиналады анау точно өйткені потому что мысалы қолмен жасасаң ақша көп келмейді иә мимен жұмыс жасасаң онда ақша көп келеді пандемия болып не бір тренинг өткізгіштер көбейіп кетті ғой сабақ өткіземін ойбай мен сабағым атса миллионер боласың анау мынау деген оның барлығын адам кішкенен сыни көзбен қарау керек біріншіден екінші кезде сол сабаққа қатысатын адамның өзінде де сана болу керек бұл адам сөйлейді сөйлейді түсіндіреді ары қарай адам әрекетті өзі жасау керек қой әйтпесе мысалы маған да айтады сіздің сабағыңызға қатысам, точно үй аламы ба дейді де бетіне қараймын да мен бетіне <с». с3> <laughs> қараймын да мен айтамын сіз точно білім аласыз білім аласыз процент там банктің нелерін жаңағы оп иә айтатын всегда одан кейін программалар үйренесіз сіз білім аласыз ал ары қарай үй үшін сіз точкаңызды көтеру керексіз еңбек етсеңіз ғана үй аласыз деймін да? мысалы сол сияқты ғой тренинг неше түрлі тренинг бизнес нелер бар ә, бәрін қарау керек әркімнің өзінің ә, бір ұстазы болу керек та біреу ұрсып түсіндіреді біреуі күштілеп түсіндіреді біреуі күліп түсіндіреді деген сияқты ол біреу біреудің темпераментіне сәйкес біреудің ә, психологиясына сәйкес мысалға мені біреулер түсінбеуі мүмкін дәл дәл бірақ осы мен айтатын әңгімемді ұрыспай біреу жаным күнім балапаным десе ол біреу жақсы түсінуі мүмкін иә мысалы сондықтан әр адам өзіне келгенде жақсы бір ұстазын табу керек мысалы маған сен де да ұстазсың иә әрбір ә, табысқа жеткен адам маған ұстаз мен мысалы сенен сіздің қабылдауыңыз жақсы мәселе mm -hmm. ал қабылдау басқаша адамдар болады да қабылдауы қиын адамдар болады мысалға қарапайым тілмен түсіндірсе де мен оны түсінбедім дейді немесе мынау ә, бар ғой жаңағы бизнес тренинг жаңаы ип ашу бүйтемі сөйтемін мен менің қолымда ә, мысалы былай айтайыншы мынау ә, ә, ип ашуды немесе там еговты үйретемін деген сабақтар бар делік иә ол келді бірден сабағын алды да бірден сайтқа кіріп кетеді ал сайтқа кірмес бұрын компьютердің мынау google Chrome жаңағы сайтқа кіретін нені басатын білмейтін адамдар болады енді ол әрине өзінің анау жаңағы мектеп кезіндегі фундаменті кішкене әлсіз болғаннан кейін ондай адамдар сабаққа қатысады да көздері бақырайып мен ол сабақтан тым түсінген жоқпын дейтін адамдар болады көрдіңіз ба сондықтан бұл жердегі айтқым келген нәрсе бірінші кезекте адам өзі еңбектену керек кейде болады ақылы сабақтарға шығарасың ғой тегін де посттар бәрін тегін жазам. одан кейін оны кейбіреулер оқымайды сосын сатып ал десең кейбіреулер ренжиді ойбай мына заман барлығы ақылы болып кетті ғой и так интернетте тегін тұр ғой деп мен етім, интернетте тегін тұр интернетте менделеевтің таблицасы да тегін тұр геометрия алгебра ал ана английскийдің бүкіл ереже бәрі тегін тұр егерде біз санамызда интернетте тегін тұр деген психологиямен өмір сүретін болсақ баламызды біз не үшін мектепке береміз отыра берейік онда алфавиттің қырық екі алфавит бар ғой интернетте бала мектепке барма оқыма деген сияқты осы жерде біз түсінуіміз керек әр адамның жаңағы айтып ұстазы болу керек үйрететін адамы болу керек мәселе осыда балаларды қалай тәрбиелейсіздер көбінесе қазақи тәрбиені жаңағы салт дәстүрлерді айтуға тырысамыз бірақ қазір енді заман кішкене басқадай ғой балалар бәрібір өзінің ортасына қарап ауладағы балалар мен сөйлесіп кішкене басқаша кейде ғорша ғорша сөйлеп кететіні бар, кейдерысша сйлдинара сияқты шала қазақша керек қазақша үйрену керек келісемін өйткені менің дианам да қазір қазақша оқып жатыр ғой күшті сол балаларға енді ютуб бәрі кішкене орыстанып кеткен ғой бірақ бізде 99 тоғыз пайыз қазақша еще орыстың тілі сондай могучий ғой иә все равно сразу мысалы мен білемін ағылшын мектебіне анау иностранецтер келеді ғой олар біздің балаларымыз ағылшын тілінде сөйлемей аналар уже орыс тілінде сөйлеп жатыр енді біз айтамыз әкең қазақ шешең қазақ атаң қазақ барлығы қазақ болып сендердің орысша шүлдірлеп жүргендерің дұрыс білу керек ол қызым орысша да білет қазір ағылшынша да орыс тілінде, тілінде, тілінде. сөйлеуме керек сөйлеме керек да yeah, иә үйде үйде орысша ол бәрібір көшеден үйренеді қазір сондай заман no, жоқ әрол ал... ютубтан үйренеді ол мектепте де үйреніп жатады ғой мектепте де орыс тілі пәні бар да ыыыоб no, болмау керек да орыс тілі енді мен кішкене ұлтжанды адаммын ғой менің түсінігімде қазақсың ба дүниеге қазақ болып дүниеге келгеннен кейін қазақ болып қалу керексің де ары бер, ана, ана, ана тілде басқа тілде шүлдірлемей өзінің тілінде сөйле өзінің тіліне деген сұранысыңды арттыр содан кейін барып басқа тілдің бәрін біл өз тіліңді құрметте дейді ғой бізде өкінішке қарай сен орыстармен сонда қалай сөйлесесің мен ә, ә, қазақша сөйлеуге тырысамын ә, түсінбесе бәрібір переводтаймын аударып беремін менде не жоқ ойбай сен о, ол орыс болып дүниеге келгеніне кінәлі емес қой ә, біздің де кінәміз жоқ оған болмайды қазір сен орыссың бүйтіп желкесіне ұстап сен қазақша сөйле деп емес ә, мысалға айтайын мен сізді бірден көрдім динара сен неге орысша сөйлейсің неге қазақша сөйлемейсің десем сіз мені жек көріп кетесіз дұрыс па мысалға мынау кім қайдан келді деген сияқты ал біз керісінше дос бола отырып міне сізбен бізбен шай ішіп отырып мен сізге қазақша кітап сыйладым иә мысалға сөйтіп сөйтіп сіз қазақша сұхбат жасап жүрсіз сол сияқты міне үйренеді менің ө... қазақша журналистерім ә, менім менің әріптестерім олар менімен былай отырып екеуі қазақша сөйлесе маған қарап сосын орысша сөйлейді ғой даже нұрлан қоянбаев қарап қарап еще орысша сөйлеп кетеді ғой мен, мен айтамын қазақша сұхбат өткенде квн москва туралы айтып жатып орысша да автоматты түрде орысша орысшамен ыы айтамын да ол қазақстан болғандықтан қазақтың ауасын жұтып суын ішкеннен кейін бәрібір қазақтың мүддесі жоғары болу керек мен шамамен он төрт мемлекетте болдым ғой өзбекстанда бәрі өзбек тілінде сөйлейді ешкім орыс тілінде шүлдірлеп жүрген жоқ дәулет сен өзің доллар емессің иә кейбір адамдарға ұнайсың yeah. кейбір адамға адамдарға ұнамайсың өзің хейтке критикаға қалай қарайсың ә, а мен үйрендім оған мен а деймін де жарайды молодец құдай саған сана берсін деймін болды оған нетпеймін ә, кейде болады енді ә, жеке басқа өтіп кетіп бір артығымен кетіп қалатын адам болса ол заң бар иә сотқа беретіндей бірақ менде ондай жағдай болған жоқ менде бір андай бір адаммен төбелесіп конфликт бір не жоқ екен де аллаға шүкір мен барлығы мен нетем ә, сәлемін түзу ә, себебі мына қамшының сабындай қысқа өмірде ә, адамның адамгершілігі біріне деген сәлемін түзу болу керек бірінші кезекте ол қандай адам болса да әзілхан нұршайықовтың сөзі бар ғой ең жаман деген адамның өзінің жақсылығы болады деп жаңағы айтқан біз жақсылықты көре білу керекпіз біз қазақ онсыз да аз халықпыз 19 миллион ғана санымыз бар қазақстанда бірақ таза қазағымыз 11 бір он екі қазақ ал енді соның ішінде өзіміз қарылып, өзімізге жер жетпей бірін бірі күндеп мына facebookта да кіріп кетсем бірін бірі бүйтіп жататын адамдар болды ғой мен фейсбукта жоқпын да бірін бірін тектеп мен айтамын ұнамай ма номерін ал бірге сөйлес ұнамай ма бірге шақыр шайға шақыр немесе көшеге шақыр далаға шақыр төбелескің бірге бір раз раз шығып алды, да не ол фейсбукте отырып алып или социальный сетьте бірін бірін бит бірін бірін атысып та мысалға болмайды біз адамның жақсылығын көре білу керекпіз токио такада несінде агломерация и жапонияда 35 миллион халық тұрады шанхайда 20-22 миллион халық тұрады иә бүкіл қазақстанның несі олардың бәрі тату татты құрт құмырсқа ұқсап бүйтіп бит бүйтіп бір қалада біз деген он миллион халық дәу территорияда шашылып жүрміз да соның өзінде бір бірімізді көре алмаймыз соның өзінде неге көре алмаймыз неге көре алмаймыз менің ойымша именно вот қазақтар вот это вот знаешь удивительная черта вот я тоже мен кейде ойлаймын откуда эта зависть почему білмеймін қанымызда мүмкін ә, сіңіп қалған нәрсе мүмкін кезіндегі сол совет өкіметінің кішкене идеологиясы дұрыс болмады ма деп ойлаймын себебі мынау совет өкіметінің идеологиясында бай мен кедейдің арасын бүйтіп ажыратып жіберген ғыма. бай мен кедейді бір біріне қарсы қоя қойаба, алды қарсы қоя бастады отызыншы жылдары ашаршылық деп конфиска, конфискация жасаған кезде не болды аш отырған халық байды да ана байдың мынанша малы бар мынанша деп біріне бірі айтып қойды да айдап салып біздің бұрынғы мынау батырлар жырынан бәрін қарай айтын болсақ, бай деген күшті образда. Бай деген 90 000 жылқысы бар, бүкіл ауылда асырап отыр. Бүкіл ауылда ет бар, ауылда ұлан асыр 30 күн ойын, 40 күн тойын жасады деген тіркестерді кездестіреміз де, а мына совет идеологиясындағы шармалардан 30 күн ойын, 40 күн тойы деген вообще мүлдем кездеспейді десек болады анау біздегі шық бермес шығайбай байдың образы не істеді сараңбайлар деген ұғымды шығарды да байдың қарны қампиған бай деген ол ақшаны тартып алды бай деген оқымаған бай деген сараң деген ұғымдарды қалыптастырды днк да тұр иә сонда қазір біздің днк днк ға енді өтті деп айта алмаймын біздің санамызда психологиямызда тұр ол біздің сол ертегі біздің әдебиетіміз кішкене сол жер ақсандап кетті біздегі оны қалай өзгертуге болады өзгерту керек менің екі балам бар екі балама мен ертегі айтқан кезде не айтамын bay degen бай болу ол сән модна сен бай болсаң проблема шешесің бай болсаң мешіт саласың бай болсаң қайырымдылық жасайсың бай болсаң завод фабрика салуға болады бай болсаң сен шетелге қыдырасың иә бай болсаң сен арал там вилла жаңағы айтқан ы ә, не әлгі голливуд ә, бәрі голливуд салют бәрін жасайсың байлыққа сен қызығу керексің балам деген сияқты мен айтамын да бірақ бай болу үшін не істеу керек балам деген өзіне сұрақ қоямын енді олар кішкентай әлі үш жаста бес жаста бірақ бай болу үшін балам сен білімді болу керексің бай болу үшін сен адал болу керексің бай болу үшін сен ақшаны жүрегіңне өткізбеу керексің жүрегіне ақша түскен жүрекке ақша түсетін болса адам ниеті қарая бастайды мына әлемде болып жатқан зұлымдық адамның бойындағы зұлымдық сол жүрек қарайып кеткеннен өкінішке қарай ақша қаржылық сауат маманы ретінде айтатыным ақша адамның миында жүру керек ақша қалай табам. о ақша ақша деп ауызбен айтамыз бірақ ақша жүрекке өтпеу керек ал жүрекке өткен ақша ол адамды бұзады адамның ниетін бұзады сол, сол себептен де мен өзімнің балаларыма ертегі айтқан кезде байлықты мен жақсы қылдырып айтам. бай болуға ұмтыл бірақ бай болудың жолы балам сен адал еңбек ету керексің білім алу керексің деп әрбір ата ана баласына солай үйрететін болса біз шынымен де жаңа қазақстандағы жаңа деңгейдегі ұрпақты көретініміз сөзсіз наурыздың басында сен президенттік жастар кеңесіне кірдің жастарға қандай көмек бересің Ә, бұл жерде енді көмектен бұрын бірінші кезекте заң тұрғысынан иә мысалға елдегі болып жатқан проблема болмаса ә, жаңағындай кейбір заңдар ә, дұрыс болмай жатады сол заң жобасын талқылауға біз өзіміздің үлесімізді қосу кейбіреулер ананы кеңестік көбі ойлайды ыой мыналар айлық алады үкіметтің бюджеті деп қайда кеңес деген ол совет бересіз тегін бересіз иә мені барлық көп жерде мен кеңес береді екенмін да мысалға енді президентке кеңес бересің аллаға шүкір оның өзі иә бірақ бұл жердегі негізгі мақсат қоғамдағы жаңағы проблеманы шешуге үлес қосу ол деген айғайлап, бет алып не емес мәселе қайда жатыр оны шешудің жолдары қандай иә ол проблеманы айта береміз анау жаман мынау жаман бірақ оның шешілу жолдары қалай деген кезде әрқайсымыз ойланып орысша айтқанда критикуя предлагай иә yeah, соны ұсыну ұсыныс ретінде енді ә, ең алғашқы отырыс өтті ғой бізде ә, кіммен жаңағы әлеуметтік министрлігімен еңбек және әлеуметтік қорғау министрлігімен одан бөлек ә, не білім және ғылым министрімен өтті вице премьер министр отырды ол жерде ералы Ө, соларға біз өзіміздің ұсыныстарымызды айттық уже айттыңдар да ә, ұсыныстарды айттық ол жерде о советте 28 сегіз жас қой жиырма адам ба бәрі анау жаман жаман деген біз әрине өзінің ішінде жүрген дүниеі шынымен де отыз жылда бізде проблема жиналып қалды оның барлығын бір күнде шешу мүмкін емес бәріне уақыт керек уақыт сыншы уақыт емші дейміз ғой бірақ сол үшін біз әрқайсымыз үлес қоса беру керекпіз мен жаңа съемкаға келе жатырмын иә бір кісіні көрдім машинадан түсті а, машинаның сыртында темекісін шегіп тұр темекісі бітейін деген кезде қарап тұрмын да алыстан қарап тұрмын ол мусорды тастай салған жоқ темекіні жерге тастай салған жоқ Ана бір жиырма метрдей жол жүріп қоқысқа тастады сонда мен ойлаймын да әрбір адам өзінің айналасына гүлдендіруге өзі жағдай жасаса біз шынымен де басқа елде өмір сүргіміз келеді басқа елде өмір сүретін боламыз иә ал егер ол кісіге де болатын еді ғой қойшы деп бармай ақ тастай салса ал оны тастаса не болады айналамыз ластана бастайды ластана бастайды көрдіңіз ба сондықтан былай қарасақ кішкене ғана мелочь бірақ одан үлкен нәрсені көруге болады біз отырып алып кейде еуропа сияқты өмір сүргіміз келеді америка сияқты өмір сүргіміз келеді бірақ европа америка сияқты өмір сүрмес бұрын біздің санамыз жаңағы біздің миымыз еуропа болып жатыр ма көрдіңіз ба мен мысалы еуропаны австрия астанасы венада болдым ол жақтана проезд қымбат екі жарым евро автобус бір направление екі жарым евро дегеніміз ол бүгінгі күнде как минимум 1600 алты жүз теңге иә мың алты жүз теңге это ойлашы автобусқа мың алты жүз біз тоқсан ақ теңге төлейміз да бізде такси дешевле иә и автобусқа отырдым сосын тексермейді ол жақта билете барлығын сонда бір ой келді мына жерде ешкім тексермейді ғой че то екі жарым евро төлемей бүйтіп жүре берсем зайчик дейді ғой жаңағы заяц құсап жүре берсем деп ойлайсың да енді мне кажется именно СНГ-ден шыққан адамдар тура солай ойлайды сол ғой енді сөйтемін де соң қасымда yeah. отырған мына кісіден сұраймын ғой а чте мен төлемесем бола ма десем ана кісі бүйтіп это же наша пенсия дейді ғой бүкіл отырау. «Я алып кеткенсің ғой это же наши налоги это же наши дороги да наши дороги это наше будущее <гас> деген кезде мә қайдан міне олардың көзі сондай да көрдіңіз ба әр адам өз жұмысына адал еңбек ететін болса біз шынымен де гүлденген қазақстанды көре аламыз ол үшін әр адам еңбек ғой әр адам адал жұмысын жасаса ғой деймін де біз кейде болады билікке ренжиміз ойбай миллион миллиардтарды жеп жатыр деп бірақ білесіздер ма биліктегі адам да миллион миллиардтарды бірден жеген жоқ ол да жүз теңге жеуден екі жүз теңге бес жүз жеуден басталған шығар бізде қаншама мемлекеттік мекемелер бар даже мемлекеттік мекеменің туалетная бумагасын ұрлап кететін адамдарды да көріп естіп жатамыз жаңалықтардан иә мысалға сондықтан соның өзі туалетный бумаганы ұрлап кеткен адамға біз жаңағындай соны қалай айтсам екен ө, сол адамға таңқалмай мына қоғамдағы миллион миллиардтарға таңқалып жатамыз да бірақ проблема мына кішкентайдан басталады қиын сондықтан енді елу жылда ел жаңа дейді ғой отыз жыл өтіп кетті жиырма жыл ойлайсың мына президент ұрпақ түзу болса екен президент тоқаев ұнай ма саған мен жақсы көремін прям жақсы көресің бірақ сен адал партиясында болдың ғой жоқ ол адал партиясы енді ол оппозициялық партия емес қой мысалға ол жаңағы мен өзім жаңағы айтқандай бір оппозиция бірдене бірдее тпау емес кез келген адаммен жақсы болып мәселені шешу мәселе сода менде қызық не болды 2019-да сайлау болған кезде достарыммен сайлауға бардық қой сосын маған айтады да сен кімге дауыс бердің дейді мен мен тоқаевқа дауыс бердім ал сен кімге мен қосамын мен айтамын сен неге қосановқа десем маған айтады сен неге тоқаевқа дауыс бересің қосанов президент болып мен айтамын кешіріңдер при всем қандай достығымыз болса да мен тоқаевты мысалға дейінші сөйтіп сол кезде өзі басталған ғой енді президент туралы бір билік айтса болды қазір елдер деген шығуы да мүмкін ой мынау ыы ә, не, жалпақтағы неше түрлі шығады ғой менің ә, өзімнің көзқарасым ол кісіге мүмкіндік беру керекпіз ол кісіні қолдау да керек себебі 30 жылда көп нәрсе бізде шіріді ал енді сол шірік жүйе шірейін деген құлаған құлайын деген дүниенің барлығы міне сол кісіге келіп қалды қаншама пандемия мынау жарылыс иә мысалы қаңтар оқиғасы барлығы бүйтіп сол кісіге сол кісінің билігінде келіп қалған кезде қиын оңай емес ал елбасы ше елбасыны біз жаман жаққа шығармау керекпіз оның да өзінің еңбегі бар егер де біз қазір келіп елбасы жаман болды ол отыз жылда түк істемеді деп еңбегін жоққа шығаратын болсақ біз екінші қырғызстан боламыз өкінішке қарай қырғыз ағайындар ренжімесін бірақ ә, біз сондай болып кетеміз ертеңгі күні біз қазір елбасының бүкіл еңбегін жоққа шығарып бүкіл дүниенісін бәрін жаңағындай ә, жаман айтып ол бүйтті сүйтті дейтін болсақ ертеңгі күні тоқаевта мәңгілік отырмайды ол да бір күні биліктен кеткен кезде одан кейін келген президент тоқаевтың жаманшылығын айта бастады үйтуге болмайды әр адамның жаңағы айтқан өзінің плюсы бар минусы бар жақсы нәрсені көре білу керекпіз елбасы дейтіндей не бүкіл шекарамыз шегендеді бізде қазақстанда шекарамен ешқандай проблема жоқ ал басқа елдерді қараңыздаршы тіпті мынау ә, қазіргі кейде соғысып кететін тәжікстан қырғызстан арасындағы біттей бір екі ә, километр жол шекара үшін қаншама адамдар атысып жатады қаншама адам қырылып жатады иә мысалға сондықтан әр адамның өзінің плюсі де болады минусы да болады бірақ ә, мен қанша менеджментті оқыған иә қанша Ә, жанағындай сол енді менеджментті ғой көбінесе бір адам бір орында ары кетсе он жыл отыру керек мысалы европада бір президент бір срок отырады отра, ғой енді даже оның атын даже не запомнишь иә yeah, өйткені ол жақта енді қатты билікке де талас жоқ біздің біздің санамыз дұрыс емес бізде ана бала өсіп жатса балам бастық болады дейді әкім болады әкім болады креслоға отырсын ол дұрыс емес мен мысалға балам айтамын қазір ұлым ғой енді қыз қыз бала мен үшін қонақ қыз бала ол ертеңгі күні он он бес жылдан кейін енді ол басқа жердің неге басқа отбасыға кетеді дегенде қыз балама мен өзім қызыма қонақ ретінде қараймын ұлым ұлыма айтамын да ұлым сен адам болу керексің сенен мен бастық күтпеймін сенен отыратын кресло күтпеймін сен бірінші кезекте адам бола білу керексің дегендей сол сияқты жаңағы егер адам өзінің билігін жоғары асыра пайдаланып ұзақ мерзімде пайдаланатын болса ол жаңағы айтып жатқан жемқорлық болсын проблема болсын ол тамыры кеңге жайылып кетеді ол адам өзін ө, жаңағындай ө, шексіз билік екенін сезініп кетеді да ал ө, трамп болсын мына келген байден болса да біледі ғой өзінің 5 бес, бес жыл ма жылға ғана отыратынын ө, одан кейін екінші ғана срок вот міне қарайтын болсақ максимум оларда да сол 10 жылға дейін иә сондай ғана болу керек сол кезде ғана адам жаңағы туыскандарын билікке жақындататын болса ойлана бастайды да эртеңгі күні мен кетемін ғой бұл қиын болады үйтуге болмайды деген секілді етіп сондықтан ә, біз қателіктен сабақ алу керекпіз дәулет сұхбат үшін үлкен рахмет ә, мен сенімен уже екінші рет сұхбат жазып жатырмын бірінші рет тікелей эфирде болды сонда маған көп нәрсе ұнады и бүгүн көп нәрсені мен өзіме де да, ә, сабақ сияқты алдым саған үлкен рахмет